Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабақтың тақырыбы құрлық суларының шаруашылық маңыздылығы. Бұл презентацияда біз құрлық суларының өзендер, көлдер, жерасты сулары және мұздықтар адамзат қоғамы және экономика үшін қаншалықты маңызды екенін қарастыратын боламыз. Яғни құрлық сулары дегенімізді нақты анықтайтын боламыз. Сонымен қатар су бізде өмір көзі және экономика негізі. Құрлық сулары тұщы судың негізгі қоры болып табылады. Бұл бүкіл тіршілік әлем үшін және шаруашылықтың барлық салалары үшін өте маңызды. Мысалы, біз қарастыратын болсақ, тұрмыстық қажеттілікте және ауыл шаруашылығында және бізде өнеркәсіпте қалыптасады. Енді тұрмыстық қажеттілік деген адамдардың тіршілік етуіне, тамақ дайындауға, жеке гигиенаға, денсаулыққа сақтауға арналған су. Ауыл шаруашылығы, егіншілік, суғару, мал шаруашылығын қамтамасыз ету, азық-түлік қауіпсіздігін арттыру. Ал өнеркәсіп бәрімізге белгілі, бұл шикізат өңдеуде, салқындату жүйелерде қолданылатын су ресурстарын айтатын боламыз. Енді қараңыз, біз бірінші ауыл шаруашылығын алайық, ауыл шаруашылығында қалай қажет? Мысалы, дүниежүзінде тұщы судың ең көп мөлшері ауыл шаруашылығын суғаруға жұмсалады. Мысалы, құрғақ аймақтарда суғарусыз тұрақты егін жинау мүмкін емес. Егер осы су болмайтын болса, біздің егініміз мүлдем сәйкес келмейді. Енді су қолданысы. Жалпы тұщы су қорының шамамен 70% ауыл шаруашылығына кетеді. Сонымен қатар 40%-ға жуығы суғармалы жерлер, азық-түлік өндіріс және 40%-дан астамы өндіреді, ауыл шаруашылығына кетеді. Сонымен қатар энергия көзі деген өзендердегі су ағыны бізде электр энергиясын өндіру үшін пайдаланады. Мысалы, қараңыздар, өзен ағады қатты күшпен. Сол кезде бізде гидроэлектр станциялары, ГЭС дейміз ғой енді. Сол ГЭСке өзеннің пайдасы үлкен септігін тигізеді. Мысалы, ГЭС баламалы және тұрақты энергия көзі болып табылады. Тұрақты энергия көзі дегеніміз су ресурстарының арқасында электр энергиясы үздіксіз өндіріледі. Су тоқтамай ағып тұратын болса, бізде энергиясы тоқтамай өндіріп отырады. Ал төмен көміртекті із дегеніміз ГЭСтер қазба отындардан пайдаланбайды. Бұл экология үшін өте маңызды. Мысалы, біз мұнай, газдар арқылы пайдаланатын болсақ, ол экология зиян. Енді технологиялық бақылау дегеніміз бар, су ағынын реттеу және энергия өндірісін тиімді басқаруға мүмкіндік беріп отырады. Сонымен біз қазір мысалы гидроэнергияны айттық, енді келесі өнеркәсіптік және өндірістік қолданыс дегенімізді қалай түсінеміз? Су өнеркәсіп кәсіпорындарында көптеген түрлерінде маңызды рөл атқарады. Олар шикізат өңдеуде, тазалау және салқындату процестеріне қатысады. Мысалы, су көзі, оның түрлері: өндірістік процесс, салқындату жүйесі, таза суды өңдеу деп бөлінеді. Ең көп суды қажет ететін салалар металлургия, химия өнеркәсібі, мұнай өңдеу және тамақ өнеркәсібінде қажет етіп отырады. Өнеркәсіп дегеніміз енді экономикамызға да байланысты, біздің шығып атқан соның барлығына су қажет болады. Сонымен қатар көлік және байланыс жолдарына келетін болсақ, ірі өзендер мен көлдер жүк және жолаушы тасымалдау үшін тиімді ішкі су жолдары болып табылады. Бұл экономикалық тиімді және көп жағдайларда баламасы тасымал түрі. Мысалы, ауыр және көлемді жүктерді алыс қашықтыққа тасымалдау. Мысалы, бізде форттар бар ғой, үлкен көліктер, сол жүк тасымалдаушы. Қанша салмақ ауыр болса да, сол кемелер арқылы тасымалдайды. Туризмде де кемелермен саяхаттау жасауға үлкен септігін тигізеді. Өзендер арқылы, көлдер арқылы байланыс жасауға өте тиімді. Келесі бізде балық шаруашылығы және жаңағы балық шаруашылығында судың пайдасын айтатын болсақ, құрлық сулар балық аулау, дамыту үшін негізгі орта болып табылады. Бұл халықты азық-түлікпен қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Мысалы, табиғи балық қоры, өзендер мен көлдерде табиғи балық қоры сақталады. Балық өсіру жасанды су қоймалары арқылы өсіруге болады. Азық-түлік қауіпсіздігі халықты жоғары сапалы ауызбен қамтамасыз етіп тұрады. Мысалы, өзендерде балық жасанды дегеніміз адамның іс-әрекетінен пайда болған, және оны біз балықтарды халыққа қамтамасыз етіп отырады азық-түлікпен. Келесі демалыс экотуризм дегенді қалай түсінеміз? Бұл эстетикалық құндылық. Өзендер, көлдер арқылы біз демалыс, су, спорт түрлеріне пайдаланып, табиғатты бақылау, жаяу және жүру, маршруттық осы кездерде бізде демалысқа өте әсерін тигізіп отырады.
яғни біз су ресурстарын басқару және қорғау жолына келетін болсақ, негізгі міндеттер суды үнемдеу технологияларын енгізу, өндірістік ағынды суларды тазартып отыру. Яғни суды тазартып, үнемдеп отыруымыз қажет деп айтамыз. Келесі қорытындыға келетін болсақ, тұрақты болашақты қамтамасыз ету, құрлық сулары экономикалық дамудың, азық-түлік қауіпсіздігінің және экологиялық тепе-теңдік тірегі болып қала береді. Олардың ақылмен және жауапкершілікпен пайдалануымыз керек. Экологиялық тепе-теңдік, экономикалық өсім, азық-түлік қауіпсіздігі. Осының барлығы бізде суға байланысты болып келеді.